Ол сенің алдыңда тұрады үнемі, бірақ сен оны көрмейсің. Ол сенің алдыңда тұрады. Болашақ, молодец. Келесі, дайынбыз ба? Бәрін көрген кезде оны көре алмайсың, ал оны көрген кезде бәрін көре алмайсың. Ол не? Қайталап жібересіз ба? Сұрақ. Көлеңке, апай, көлеңке. Жоқ, сәл жақындадың. Бәрін көрген кезде оны көре алмайсың, оны көрген кезде бәрін көре алмайсың. Көз ба? Жоқ, көзді көре бересің ғой. Адам ба? Білім деп па? Апай, жақсы көретін адам. Жоқ, қараңғы. Молодец, молодец, жарайсың. Келесі. Ол сені ешқашан алдамайды. Ол сені ешқашан алдамайды. Интуиция, интуиция. Арасында алдауы мүмкін. Жоқ, жоқ, жоқ. Маман. Жоқ. Айта берейін ба? Айтып көріңізші. Жауап: айна. Айна. Болды, ештеңе қашып құтыла алмайсың ғой, алдында айна тұр, алдамайды. Соңғы сұрақ, мұқият болшы. Қараңғы бөлмеге кірдің, шкафта сенде 10 жұп ақ носки бар, 10 жұп қара носки бар, 10 жұп көк носки бар. Қараңғы, сен қарамастан, жаңағы көзің көрмейді ғой енді қараңғыда, кем дегенде нешеуін алған кезде жаңағыдай жұп носкиді ала аласың? Бір жұп носкиді, иә. Жұп носки деген екеу ғой, иә, екі аяғыңа киетін кәдімгі носкиді ала аласың. Кем дегенде нешеу алу керек? Ал. Сегіз. Жоқ. Сегіз. Үшеу алсаң, біреуі ақ, біреуі қара, көк болып қалуы мүмкін. Қанша? Төртеу, молодец. Себебі біреуі ақ болуы мүмкін, біреуі қара, біреуі көк болады да, келесі қайсысын алсаң да, біреуінің парасы болып шығады, иә. Жақсы, молодец.